1720 жылы Еуропаға Марсель обасы деп аталатын тубунды індет жетті. Бұл дерттен 100 мың адамның өмірі қиылды. 1820 жылы алғашқы тырысқақ эпидемиясы басталды. Ең алғаш Азия елдеріне әсер етті. Мәселен, Филиппин, Индонезия және Таиланд сынды елдер. Дәл осы тырысқақтан шамамен 100 мың адам қайтыс болды. 1920 жыл испан пандемиясы. Бұл тұмауды жұқтыру көрсеткіші рекордтық деңгейге жетті. 500 миллион адам жұқтырды. 100 миллионы өлді. Бұл адамзат тарихындағы ең жойқын індет тараған кезең болып саналды. 2020 жыл. Коронавирус.